Хабарландыру сайты арқылы Қазпошта қызметін жамылған алаяқтар адамдардың ақшасын орлайтынды шығарды. Олар қаржа аударамыз деген сылтаумен банк карточкасының нөмірмен үш таңбалы жасырын кодты енденіп алады. Пошта тасымалымен айналысатын ұлттық оператор жеке деректемені ешқашан сұратпайтындарын айтады. Әсел Қонысбаева хабарландыру сайтына жиі жүгінеді. Бірде затын сатпақ болған ол, әдеттегідей тауардың суретін салып жариялайды. Көп ұзамай, әлде біреу затын алуға ниетті екенін, төлемді Қазпошта арқылы жасайтын айтып хабарласты. Ақшаны аудару үшін тіпті арнайы сілтеме жібереді. Онда банк картасын толық нөмірін, үш таңбалы кодты жазу керек екен. Мен сол өте күдікті болды. Содан мен сразу түсіндім, ол алаяқтар екен, ол жүр бірінші рез емес, бірнеше рез сонда жағдаймен кездестім. Мен қазір көп деген хабарландыру жасағандай, біз сатып алушымыз, осындай ақпарат берсеңіз, өзіңіз карточканыңыздың немесе пароль қас келеді, телефоныңызға соны салып жерсеңіз деген көп деген жағдайлар бар, соған өте сақ болу керек. Сілтеме топ-тура ресми пошта қызметі сайтының үлгісінде жасалған. Көп адамда күдік туғызбайтыны содан. Қаннен қаперсіз картаның толық дерегін сілтемеге салып жібереді. Алаяқтар шоттағы соманы толық шешіп алғанда ғана сан соғып қалғанын біледі. Біз өз клиенттерімізге айтарымыз, ешқандай да карта деректемелерін жібермеңіздер. Үштаңбалы кодты ешкімге көрсетпеңіздер, жібермеңіздер. Бұл Қазпошта емес. Қазпошта ешқашан клиенттерден карта деректемелерін сұрамайды. Ақшаны онлайн шешіп алатын айлакерлердің қулығына құрық бойламайды. Сондықтан интернет арқылы сауда жасаған кезде мейлінше абай болған жөн. Бақтоптаева, Арман Ақшабаев, Хабар 24.